Бүгін солтүстік өңірінің өрт сөндіру және апатты құтқару қызметінің техника паркі жаңа 5 көлікпен толығып отыр. Оны солтүстік өңіріндегі су тасу қаупі бар аймақтарға жұмылдыру үшін Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің төтенше жағдайлар комитеті берген. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Солтүстік Қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және апаттық құтқару жұмыстары қызметінің балансында осыған дейін арнайы 13, көмекші 34 және негізгі 85 техника болған еді. Жақын күндері олардың қатары тағы да 5 техникамен толықты. 2015 жылы бульдозер, қар тазалайтын, жол тазалайтын арнайы техникаларды қосқанда 7 жаңа көлік алдық. Ал осы жылы 2 Урал вахтовкасын, 1 Трал, 1 тіркеп сүйрейтін тартқыш көліктер әкелінді. Олар төтенше жағдайлар кезінде халықты көшіруге, суды бөгеуге, өрт сөндіруге арналған. Мына 3 көлік халықты көшіру үшін пайдаланылады. Әр бірінде 30 адамды тасымалдауға болады. Бұдан бөлек өрт сөндіру құрылғысы және экскаватор әкелінген. Бұл техника дәл қазір сұранысқа ие. Ол көктемгі су тасқынының алдын алып, өзен арналарын бөгеу үшін қажет. Солтүстік Қазақстан облысының өрт сөндіру мемлекеттік мекемесінің қызметкерлеріне аталған техникалардың кілтін облыс әкімінің орынбасары арнайы келіп табыстады. Біз бұған дейін су тасқыны туралы хабарландырулар жасаған болатынбыз. Жаңа техника екі бағыттағы жұмыстарға жұмылдырылады. Бірі Сергеев су қоймасындағы су деңгейінің көтерілуін болдырмауға, ал екіншісі Уәлиханов ауданында су басу қаупі бар екі елді мекен тұрғындарын көшіруге. Су жаңа құтқару көліктерін Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитеті бөліп отыр. Ақбөпе Тәңірберген, Роман Куценко, муниципалдық телеарна.